Исәнмесез, турдан-туры эфирда Татарстан хабарлары, студияда Айгүл Бәдретдинова бүгін программада. Янгын кебек зур фажиға шыққанда сәуде комплексларынан нишек шығарға? Ауызларына, дыханияларына, кіші соқларға тиеш. Шығу юлларын Нияз Рахман көрсетті. Татарстан чиновникларының декларациясын президент текшірешек. 2006 жылының справкалары текшірілгеш. Әйе, 9 кіші е, дисциплинарный ответственность. Кімнер кірімдерін көрсетірген ұтқан? Бұл хақта Гүзел Әлімова. Құтқарама үлімге душар итеме. Анда ужас просто. Мен 4 күн елім, ашамым, ішмем, бекатты қайғырам. Не үшін Қазанда хайванларыны яқлаушылар шаңсуға? Бұна Сейфеддинова шул хақта. Өз паркыңны сайла. Отзамында біздің 40 и шынды ялы кетірген ұрын болса, бүгей бір құрды. Нинди парк яки скверны түзікләндіруіне татарстанлылар өзләрі сайлы. Республикада программа дәвам итә. Оның турында толырақ Ләйсан Сабирова. Бүгін Қазандағы тандем сауда өзегіне келушілердің шопингын прокурор білен қытқарушылар бөлді. Янған қорқынышсызығы системасын текшіру үшін олар кесету сигнализациясын қобызды. Ол ішілі башлағаш қолықны эвакуацияларға тұры келді. Республикада текшіру дәвам еті. Белгілі ел бойлап текшірулер барғанда инспекторлар күтілмеген қунақ туғыл олар 260 сауда өзегінде болашақ. Бүгінгісі сынауын ұзалды мәгіліне Сайфадинов көзетті. Юғары температурда автомат рәуіште әшілі башылай сәуді өзәгі түшәміне қойылған яңғын сүндіру жайланмасын текшіріп қарайлар. Мұның үшін кіші үрмеген хәм бірінші қаттағы бөлмені сайладылар. Спринклерлар өзәгінің әр қатында түшәмінің бойыннан бойына қойылған. Барысы да шылай үшілейдер деп үмітленесі қала. Әлбәтті енді біздің мұнда лицензияланған организацияларына қар бағытта қуарылып сайын бізге ашық беріп тұралар, олардың ішлегендіктеріне. Мұнысы кинотеатр ішіклері, бекілері жоқ. Ойын майданшықлары, кафе, кинотеатрлар барсы да үшінші қаттағы. Дәттен тыш хәл бола қалса, оңайсыз түгіл деп шандыралар сауда комплексында. Бинаның тышқы жағында басқышлар бар. Эвакуация шығы юллар іштен беклі, жеңіл ашыла, тыштан кіріп болмай. Яңын қорқыншысылығы яғыннан бұл аңлашыла, әмі терроршылыққа қоршы тұру тәләпләрі бойынша ішіклер беклі болырға тиер. Норматив тәләпләр бір-бірсіне қоршы келе, пажиғаға бұда сәбәп болырға мүмкін. Әлігі сәуді өзегінде алтын ұрталықтың табырға тырышабыз дейлер. Олар бек антипаникасы кнопкасы білен ішленген, антипаника деген анда басырға керек, хәм аппылан беріп етілген олар, хәм сигнализация білен тұташтырылған. Аштың есе күлтқа сигнал бара. Шынды ішік, номерлі ішік ашылды деп. Хәмізің өзіңіз көргеніңіз бар, тұрғой комплекста біздің ақыраны, сақшының іздерлер, алар шыңғар иқтибар етелер. Бүтін істі рация білен ішінде, аларға сұрады сигнал кере, шынды ішік ашылған деп шырат отырған енді. Бина 64 мін квадрат метрлі, 100-леп арендаторы бар. Үш күнлерінде 25, бәйрем, ел күнлерінде 40 мін кіші бұла. Көбісі эвакуация шығы юлларын білмей. Пока қорамадық әлі. Мұнан соң қорарбыз енді аларса. Мұндай ситуациялардан соң. Яңғын турында хабар ету системасы ішілі, қызметкерлер хам халықны урамға шығаралар. Клиентлар бар еді, бір әбейін бар еді, аны жібердік де, сразы шықтық. Бек қатты тауышы сигнализация болға шығы, енді аңладық та шықтық. Әгер олар текшіру боласын білгенге ғана эвакуацияны шылай әйбәті үйіштірған болса, әйбәті енді қарвақат шылай ішіләсіндер көрсәті үшін ғана болмасын еді. Қалықны сәуді өзәгіннен шетке кетерге сұрасалар да машиналар өз ұрынынан қозғалмады. Доступ пожарным автомобилям. Яңғын сүндіру машиналары гидрантларға кіре ала. Біздің бина проектында ол қаралған тиешілі орында қалдырылмаған машиналар барамысы. Олар қымашаларға тиеш түгіл. Прошло быстро в штатном режиме. Эвакуация 7-10 минут ішінде ұзды. Яңғын сөндірушілер білен бірге бордық системаны қорап шығабыз. Документларды текшірабыз. Текшірулер Генерал прокуратура бұйрығы бойынша өте есімлікте бордыға 260 объект. Қазанда 40, Шолыда 30 сәуді көңілашу комплекса. Орынларда бұй есімлікке үстемелер кіртіргеді мүмкіндер. Нәтижелеріні сұңырақ илан етешеклер. Гүлін Сейфеддинова, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Сауда комплексында яңғын шықса нешілерге, өзіңнің нешік тұтарға, бұл кемер өлкесіндегі фажиғадан сын қәркімні бұршытырған сырау. Мұнан тұшқалық өзеді әзір түгілді білгішілер мәктептегі ОБЖ тұрмыш емелігі дәрісілері бірден бір білім шығанаға шының білен бітеді. Ең ғади қағидаларыны бүгін Нияз Рахман яңартты.
Сәуде комплексарына кіргенде, әлбәттә, бірінші ширатта шығу турында ойланырға керек. Әрбір комплексің өзінің эвакуация планы бола. Мәселен, мұнда бұл оң қол яқта орнашқан бірінші ширатта мұны нықлап беренерге, хаминді оннан соң ауға таба юл тұтарға. Кіру шығу юллары мақсус белгілер білен көрсетілген, яңғыншығы бина түтін білен тұла башласа, бірінші ішілді бейтіне қапларға қоша білгішілер, шоралары түрлі дейлер. Ауызларына, дыханияларына, кіші соқларға тиеш, есі оның кетет айында суға шылатқан какой-то оның бар киімі бар, или анда шарф мен нәрсесі бар. Если енді су юқ, құры білен, или влажный салфеткалар қазір қарбір кішінің сумкасында, кісесінде бар. Арауфия ханым 15 жыл яңғын сөндіру қызметінде текшіруші болып үшілі қазір өзі қолықны ұқыта. Қызғаныш бұл үлкеде именлік мәселелеріне келгенде білімлері шоқты оқсы дейіл. Занятияға келгеннен соң бір сортынан екіншісі іштіп, екіншісін әйті. Олар айтар, біз келдік, біз физически кіші. Біз бір қойдада шылаймыз, біне тұңнысыз келе. Онды кішілер білен заниматься етерге можна. Бік зор проблема қолықның өзінде. Әйінде білімің жетмесе, ғады қойдаларына өтерге бина ортасынан түгілі қырыйдан сына бөліп шығу илына атларға. Әтешмеске қам аяққа нық басырға басым, табан үлішіне бұлырға тиеш. Әтиенелерге бағаларына ортадан алып бару зарур. Балаларға ісі барысында балалар шаңлатырға керек. Мәселі, мұна мұнды ойын зоналарында ұнды мұнды қалі болған шырақта. Мұнда шыққанда олар бір-біратлы тұтынып шығырға тиеш. Лабиринттан шыққан көбік. Оларға ісі мұнды шырақларда қоғшау мамық ем. Лекен қызғаныш көп көшілер қопаға берілі ұйламаған адамлар ясарға мүмкен. Психологлар нәрсегіне болмасын өз-өзіңні қолға оларға керек дейін. В этот момент человек испытывает сильное эмоциональное потрясение. То есть экстремаль хәлләр вақтында кіші зур хисләр дулқыны белән ұшыраша. Бұл бик күчле стресс. Мұндай шырақларда біреулер еларға мүмкін, икеншілерді яуызлық барлыққа килергә, әшіншілер исә бөтенләй юғалып кала. Нишек кенә булмасын, андай хәлгә юлыққан шырақта хисләрне авыздыклау үз-үзеңне кулга алуына бәләдән коткарачак. Сәүдә үзәкләренә халық киноға яратып йөри, ләкин соңгы хәлләр халыкта бурычы тудыра. Бина тиешле таләпләргә туры китереп салынган булса, проблема килеп чыкмаска тиеш. Әгәр дә яңгын вақтында сез кинотеатрда қолсағыз, башқа түрлі шығу орындары іздеп беруге керек түгел. Олардың өздерінің махсус эвакуация юллары бар. Бұны көрген ішіндегі ішік отлары янып тұр, һәм ішік ашыла. Әлеге ішікті ашу білен біз санаулы секундлар ішінде енді урамға ілігеміз, һәм шушы басқыштан басқа шығып кетерге мүмкін. Өскі қатта болушыларға шулай ұқ тез арада түбәнгә түшерге кеңәш ителә, қолларын жилкәләргә қойып, һәм юлда болған зыян күрүчеләргә ярдәм итеп. Бердәге эскалатордан берничек тә файдаланырга ярамый, ә киресенчә башка чыгу юлларын эзләргә кирәк. Мәсәлән, әлеге сәүдә үзәгендә күргәнегез ишендә шушындай махсус эвакуация билгеләре бар. Димәк, безгә теге якка һәм баскычтан без әлеге бинага чыгып китә алабыз. Менә без эвакуация юлына да барып җиттек. Монда юллар ачык, күргәнегез ишендә тагын бер ишек. Монда шулай укытлар яна һәм күрсәткечләре бар. Инде моннан осқа баскычтан төшеп китергә мөмкин. Күргәнегез ишендә монда бернинди чикләүләр юк һәм инде тиз арада бинадан чыгу мөмкинлеге дә бар. Нияз Рахман, Марат Зайдуллин, Яңа ғасыр каналы. Тағын бір мүхим тема, Татарстанда шүп яндыру заводын тізеешек компания уәкілләрі қалық бәлін шырашырға жина. Экологлар, экспертлар, хамик районларда ешәушілерден біргәліп проект қоқында фикер олышы шақлар. Шырашу Салават Купыра Синова даузарға тиеш үшін кейін әшеді шүп яндыру заводы тізелуге олар баршыла. Ишке тұтынғанша кейін жәмәғатшілік білен көрішіп, тілі хәм тәқдімлерді есепке оларға керек. Узғанатнада бұл тізелішке ошықлы кіртуіне сұрап қалық жиын өткен еді. Олар білен ұшырашасы юқ, барысында документлары көрсетешек. Татарстан түрелерінің кремнері хақындағы декларацияларына президент Рустам Минниханов шәхсән текшерешек. Бұл турыда бүгін Қазан Кремлінде хәбәр еттілер. Дәулет қызметкерләре кремнері һәм шығымлары хақында хисап тота башлаған инде. Дәулет советы депутатлары 1 апрельге қадар декларация тапшырға тиеш, ә дәулет қызметкерлерінің башқаларына 30 апрельге қадар уақыт берілә. Мәгълүматлар үшін барлыққа туры киләме? Толыра Гүзәл Әлимова. Документларыңызды алыңыз әлі, пожалуйста. Резиде Яқфарова бүгін Солым инспекциясына документлар кетірген кірімлер хақында декларация тапшыру үшін бір айдан артығырақ уақыт қолды. Республикада 120 мін кішіден шундай документлар қабыл еткенлер, оның 13 мінге закон тәләбі негізінде тапшыра. Налоговый орган работает в продленном режиме повтор. Солым органдары қазір сейшенбі һәм пәнжешенбі күндерінде зайтылған режимде эшлей. Шулай ук халықның айның 2-ші һәм 4-ші шимбәсендә дә қабыл итәләр. Ә 23-24 апрельдә ашық ишекләр көнендә планлаштырылған. Декларацияларны чиновникларға тапшырырға керек. Татарстанда хәзер 8 мінге яқын муниципаль хызметкер, бу депутатлар, район һәм шәһәр башлыклары, ауыл жерлекләре жетекшеләре, кремнәре хақында мәғлүмәтне алар үзләренә кеңенә түгел, балалары һәм хатыннарыны кында жеткергә тиеш. Бу истәмә рәвештә 20 меңләп белешмә булырға мөмкин.
Быйылғы декларация кампаниясы яңалықларға бай. Зур ішкітілі муниципаль қызметкерлерінің мәғлімет тапшыруын президент контролда тұташақ. Түрелерінің кірімнерін Рістам Миниханов өзі үйренешек. Мұңа қоғылышлы фермен ұзған елінің декабрінде имзолана. Мәғлімметлерінің дұрыслығын мақсус комиссия текшірешек. Президент Республики Татарстан предоставляется информация, например... Президентқа құқық сақлау органдары ришвәтшілікні кесету білен шұғыланушы структуралар мәғлімет жеткірешек. Масы көлі мәғлімет шараларында шыққан басмалар да сәбәп болалы. Қобаттан текшіруге керек екен фактылар кетірілі. Президент қорар қабыл етешек. Шалыдағы екі депутатның ұзған елгі документлары шик ұятқан қазір текшіру бара. Әгерде барса да расланса, олардан депутат мандаты алынашақ. 2016 елгі білішмелерге анализ жасалған Қазан, Шалы, Шистай, Тілеші районларын текшіргендер. 2016 елінің справкалары текшірілгеш. Әге. Тугыз кішіге дисциплинарная ответственность. Біздің бит управление ұлғыда справкаларына текшірме. Прокуратура да шол үшін алып бара. Әрбір муниципалитетта кадровый служба да шол үшін алып бара. Әгер де кеуалар шол справканы текшіргеш. Анда неде болса хата табалар екен, алар управлениеге тапшыраларына һәм аның фактларын язып жіберәләр. Түрәләрнең дәрәҗәсенә карап тормаячаклар, барда закон нигезендә булырга тиеш. Бу президент таләбе. Гүзәл Әлим, Александр Лабанов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Үзі құтқарам дей, үзі ош өлімге душар ете отлардан алып, юрт құшларына қадар қытышқы шартларда ешерге мәжбүр. Әуілген бұланның гәудесін үтке ошарға ғытталар. Хайванарының яқылаушылар бізің редакцияға шулай деп шалтыратты. От, понилар білен оқшы ешләуші ешмәкер оларыны жәбірлі дейлер. Қазан ортасындағы тошландық сарайда орнашқан хайванар приютын Гүлнә Сәйфедин көріп қайтты. Откройте дверь. Не обязаны. А можете документы показать? Ну, у меня сейчас с собой лично нету всех документов. Лариса Гаранина башта бізнешке уздырға тілемеді хайванларының ошарына шәріне барды ишулық уақытта бұланның үлімін таны. Хайванларының яқылаушыларының телефонға түшірген дәлелері болғанғамы ешіріп қолмады. Старый олень, не пришлось по согласованию с ветеринаром как бы, ну, зарезать его, потому что, ну, старое животное уже. Я как хозяйка имею право. Вы не хозяйка, у вас нет никаких... Бұл фотоларына битарап болмаған қозанылар социаль жилдерді хайванларының яқылаушылар түркіміне әлі әхәм ердем сұрый. Лариса Гаранинының құжалығында 2 от, 3 пони, бұлан, кәже, әт, үрт құшылары бар. Мұнда енді хайванларының яқылаушылар келіп еткен бұла. Көргенлерден хайран қолалар. Су һәм сұлы білінгіне тұталар, солқында яши алмайлар, башқа жерге көшерге керек дейлер. Атқа 27 яш, аттан гүнай аға аузынан әйе. Ярығы бар, аяқларында гүнай аға, надо болушырға, ветеринар керек срочно. Я знала, что у нее есть свой цирк, на котором она зарабатывает деньги. И вот эта половина этих животных фигурировали там как бы, как рабочие, так скажем. Она на них зарабатывала деньги. На них это все было как бы... На праздники они все красивые, все. Но после того, когда мы увидели эти ужасные фотографии, видео, мы просто были... У нас был шок. Лариса Кирсенсили ауырсаларда дәуалауын әйтә, дарулар аламдай атның хәле нашар болуына инфаркт кешіруі белән аңлата. Три года назад инфаркт у него был. То есть вот, и уже вот три года он у меня больной стоит, он как бы на работу выходит так, поскольку-постольку для того, чтобы, ну, прогуляться просто. То есть он не бегает. Районның баш ветеринар табибы узган елның сентябрендә бу хайваннар план буенча вакцинация узды дип белдерде. Шуннан соң аларга хәле нашар дип мөрәҗәгать итүче булмаган. Они обязательно обратятся к нам по этому поводу, в принципе, должны обратиться. Параллельно совместно с комиссионом обследование провести данного зоопарка. Хайванларны яклаучылар тиешле органнарга мөрәҗәгать итәргә җыена да, мондый хәлдә калдырып булмый диләр. Гөлнә Сәйфетдинова, Ренат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Түбәләрінен су үтә Шистайның зеленый урамындағы 15-ші ерта яшәүшілер біздің редакцияға шалтыратып ердем сұрады. Күшлі яңғырлар уақытында фатырда зонтик білән ерген шақларда болды дейлер. Идараши компания қойы қуары не үшін халық дымлы фатырларда яшәрге мәжбүр. Әлігі сұрауларға жауап табу үшін хабаршыбыз Руслан Қысынденов Шистай районына йол тұтты. Қарап тұрышқа ғап ғады шәхәр ертісі ма, ләкин бердә проблемалар үстән нәкне түбәдән башлана. Мына Google-да ага, значит, ага башлыйлыкка, яңгы яуда ага, эри ага. Камаловлар гаиләсе һәр язны шөбһәләнеп каршы ала, 5-нче катта яшиләр, яңгырлы көн алар өчен зур бер шуга әйләнә. Бөтен синабыйларына аккан су иске дастил буенча төшә, торбага тегел, торба яна төшә. Торба яна төшкәчтән соң стуктан төшеп бетәлмей. Ага, потолокымда потолокла, не, ике слойлы. Писала, ну, начиная с нашего города, администрация, главе администрации, нашим депутатам.
Любов Самсонова йорт түбесін ремонтлауны сұрап, қояғына мұражағат итмеген ил башлығына қадар язған. Әліге нәтижесіз. Текущий ремонт сделают. Йылда ремонт ішлейлер, урамға деген рубероидны алып келіп жәйелер, әтубәден су нешік бар шулай оға бере. Идарәші компанияда зеленый урамы 15-ші йырттағы проблемаларын яқшы білелер болып шықты. Халық ұйышма сұқмаған көп таптаған енді. Планируют иткені бұйылны, бітін покровны бір қат алыштырыға. Біз неч, нәрсе үшін, например, комплексный или более серьезный шлермейбіз. Нәрсе үшін. Избаның акчалары юк. Зеленый урамы 15-ші жерта капиталь ремонт 2021 жылға планлаштырылған. Идарәші компанияда шулай деп білдірділер. 3 жылдан түбә дә инженерлік шілтерлері дә алыштырылырға тиеш. Әгер дә халық аның қадар көтерге тіләмәсә, бұ жайда түбәгә генә капиталь ремонт ясый алабыз дилер. Тик йорттағы барлық фатир хужаларында ой сайын ремонт үшін 3 тапқыр көбірек түлей башларға риза болуы керек. Шистайдан Руслан Хусынджинов, Марат Сәйдгәрәев, Яңа ғасыр каналы. Біздің журналистлар сізге де ярдәм етерге әзір, өзіңіздің бұршыған мәселелер хақында 570-50-19 телефон номерін ашалтыратып жеткірі аласыз. Сіз Татарстан хабарлары топшыруының тіп шығарылышын қорайсыз. Олдағы минуттарда. Мадди ярдәм. Ежемесячные денежные выплаты на 2018 год составила 8490 рублей. 2008 жылын январь айында бірінші балалар туған әтиянилер ненде пособияға тұянала. Шымпан Қасымова білішті. Өз паркыңды сайла. Отзамында бізден 40 и шынды ял кетірген ұрын болса, бүге бір құрылды. Ненде парк екі сверіні түзіклендіруіне татарстанлар өздері сайлы. Республикада программа дәвам етті. Оның тұрында толырақ Лейсан Сабирова. Бәбелер туатыра әтиянелері яңа түләуге ғариза бере тұра. Бұйылның бірінші ғынварынан кіртілген оқшалата ярдәміне оларға енді 364 ғайлы мұражағат еткен, шыларының 289-ына ярдәм көрсетілген. Айлық кірімі яшау минимумынан артмаған ғайлалар үшін ұл түләу 13713 сум тәшкіл етті. Путин оқшалары не қадар популяр? Шылпан Қасымов сюжетінде. Алина Шакирова 24 яш, жайын ол әне боларға жина. Біраз сәлемәтлігін қойғырту өзінен хастахана деятып шығарға болған пособие турында ол енді хабардар. Ғайланы башлап жібердік біз, и дәулеттен бізге шынды түлен әтіран ақшалар бола деп, біз шатланып, тағын тайқыты біз баланы. Әйрина Галиева шушы күннерді она болашақ, бұйылдан кірген мәдді ярдәміне ол да олашақ. Біз бұл ақшаларыны бірінші шыратта бала керек-яраклары үшін тұташақпыз. Памперслар, мақсус ризық, хамдарылар қар уақыт керек болашақ. Әлігі пособи еш ғайлаларының кірімі ешау минимумынан ортмаған штырақтағына түләнешек, хәм бірінші балашыңына. Ғынвар ойында бала тапқан оналарға біз әлігі закон тұрында хабар етебіз. Ненде документлар жиярға, қоя барға керекілігі хақында мәғлімет таратабыз. Индира хәм Руслан Низамиевлар ғайласында 8 март күні қыз туа Рамина деп есім қошқанлар бүгін пособие алыр үшін ғайриза берге келгенлер. Пособие тұрында білдік, когда мен еще положениеда ғана болдым через социальные сети. И потом бала тапқаш енді біз документларына подавать еттік сол защитаға. Она имеет право. Бұл пособиені алыр үшін Россия гражданина болу хам біздің елде яшау зарур. Ғайланың орташа кірімі 13713 сумнан артмасқа тиеш. Шол уақытта яшәнеге бір тапқыр 8490 сум көлемінде мәдди ярдәм белгіленді. Мәдди ярдәмді алыр үшін яшау орны бойынша социаль органдарға мұрашағат етуге керек. Республика бойынша мұндай төлеуіне 289 ғайла енді алған, 75-і өз ширатын күтә. Яш ғайлаларға ярдәм ету үшін федераль бюджеттен 21,14 миллиард сум ақша бөліп берілген. Шылпан Қасымова, Ринат Сафин, Яңа ғасыр каналы. Әнилер де бәбилер үшін де татарстанлылар өз паркы үшін күреш башлады. Яратқан ял орныңны түзіклендіру программасына кіру үшін тауышыңыны берге керек. Не қадар көбірек жейса, есімлікке ілігу мүмкінлігі шул қадар зор. Кімдер айрушы актив һәм тауышыны қойда бересі, барысын Лесен Сабирова біліп қайтты. В центре этого сквера на месте вот этих вот развалин был фонтан. Бастане декабристлар урамнары шатындағы сквер инде үлікіше түгілді Нина Левина. Үлік ол яқын тирай ертларда яшаушылардың яратқан ял ету өріні болса, қазір береді яшылар сұра ашерге жила. На пересечении улиц Бастане декабристов... Бұл сквер тізіклендіруге мұқташ. Аның сквер деген отамасығына қолды. Болған инфраструктурысы жемірек, бірінші ширатта жәмәғәт транспорты тұқталышы яндағы территорияларын тізіклендіруге керек деп санайым. Бұйылдан паркта нәрсе боласыңына түгіл, 5 жылдан нендей паркны тізіклендіруге керекілігін Татарстанлар
олар үзләре хәл итә. Моның өчен онлайн тауыш бирергә кирәк. Тауыш бирү өчен дәүләт хезмәтләре порталына кереп, опрос жителей бүлекчәсен сайларга кирәк. Биредә булган вариантлар өчен тауыш бирергә яки үз вариантыңны тәкъдим итәргә мөмкин. Тауыш бирү 20 майга кадәр дәвам итә. 56 мең татарстанлы тауыш биргән инде, яртысы казанлылар. Аның Чаллы, Түбән Кама, Әлмәт халкы актив. Более 9000 татарстанцев предлагают. Халыкка тавыш бирү өчен 216 территория тәкъдим ителде. Шулай ук аларның үз вариантларын тәкъдим итү мөмкинлеге бар. 9000 татарстанлы төзекләндерергә теләгән үз участокларын күрсәтте. Иң популяр Салават күпере паркы. 463 кеше Салават күпере микрорайонына парк кирәк дип тавыш бирә. Казан буенча бөтен паркларны үзәттеләр, яңалаттылар, яңартыздылар. Бездә парк җитми. Прогулкага утырып торга кишләрен вакыт үткәрергә атсамында безнең кыр и шунда ял итә торган урын булса бик әйбәт булыр иде. Иң күп тавыш җыйган урыннар 2019 елгы программага кертеләчәк. Исемлеккә Имәнлек урманы, Нокса, Локомотив комлыгы, Миллениум күпере астындагы территорияларда вакыла. 2 миллиардтан артык Рөстәм Нургалиевич Миниханов бу елда бу елны акча тапшырды шул благоустройствога. Һәм менә инде ул благоустройство адресны дип әйтсәк инде, һәрбер авылда, һәрбер муниципалитетта кемгә нинди участок хәзерге вакытта кирәк дигәндә, акчаны шунда тапшырырга дип. Йорт алларындагы юлларны ремонтлауга тагын 2 миллиард тотылачак. Иң күбесе башкалага туры килә. 1 июньгә 430 йорт алды яңартылачак. Ләйсән Сабирова, Рәмзил Гарипов, Александр Лабанов, Яңа Гасыр каналы. Ә алар өчен тавыш биргәннәр инде бүген Айдана выборы фотосүрәтләр һәм селфилар конкурсына нәтиҗә ясалды. Кыйммәтле телефоннарны Казаннан Айзат Әлмәттән Әмина Латыпова, Чаллыдан Евгений Сироткин, Түбән Кама шәһәреннән Валентин Лукаянов отты. Калган номинацияләрдә беренче урынга планшет, фотоаппарат, акыллы сәгать, икенче урынга велосипед, гироскутер, телевизор, өченчеләр исә кул сәгать, радиоалгыч һәм башка кыйммәтле бүләкләргә ия булды. Курс билгеле, олар йылдызларга таба оча. Универсиада олының мәдәният үзәгендә Созвездие йылдызлы концерты уза. Район яшьләре арасыннан иң оста җырчы һәм биючеләрне сайлыйлар. Катнашучылар төрле мәктәп һәм балалар бакчаларыннан. Алар әзерлекне берничә аялдан башлаган. Бүгенге этапта төрле номинацияләрдә җиңү яулаучылар республика турына үтәчәк. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат, спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгөл. Яз әле килергә ашыкмый, кышкы спорт төрләрен яратучылар моңа сөенәдер. Әйе, менә мәктәп укучылары язгы каникулдан файдаланып, бу көннәрдә Казанга җылы һәм биатлонда үзләренең осталыкларын күрсәтәләр. Спорттагы һәм башка кызыклы яңалыклар турында кыска рекламадан соң Яңа Гасыр каналында гына калыгыз. Транстехсервис дает второй шанс для выбора автомобиля с пробегом. Заменим автомобиль в течение 7 дней после покупки. Гарантируем правильный выбор. Ведь у нас в наличии более 6000 автомобилей с пробегом. Подробности на сайте tts.ru. Наиль Хабибулович Юсупов возглавил ПО «Органический синтез» после реорганизации 1987 года. В тяжелые годы перестройки опытный руководитель Юсупов не только сохранил «Казань-Оргсинтез» на плаву, но и внедрил новые методы производства продукции. «Казань-Оргсинтез» – сила традиций. Март – месяц доступных японских кроссоверов в Nissan Канавто. Успейте купить автомобиль в кредит от 7% годовых и с выгодой до 450 тысяч рублей. Ждем вас. Nissan Канавто. Оренбургский тракт 209-230-30-30. Журнал Теле7. Откройте свои счастливые страницы. Свежий номер уже в продаже. Казанская ветеринарная академия приглашает на день открытых дверей 31 марта в 10 часов. Телефон 273-96-46. В клинике Медел уникальное лечение болей в спине и межпозвоночной грыжи. В клинике Медел уникальное лечение болей в спине и межпозвоночной грыжи. Иномарка за гроши в автоцентре «Марка». Спеши! В марте бери «Датсун» от 360 тысяч рублей. Автоцентр «Марка Казань». Звони 4-5-3-7. Семечки от Мартина. Мы помогаем сохранять традиции. Сенсация! Спешите видеть! 16 марта открытие Казанского цирка. Зажигательной цирковой программой «Фиеста». Сейчас или дороже. В марте купите автомобиль Nissan с выгодой до 450 тысяч рублей. Автоцентр «Марка Казань». Звоните 4-5-3-1.
Данир Сабиров өзінің үр яңа жырлы бүйілі юмористик шоу программасына шоқырып қала. 6-шы сезон сенің шәхәрде. Тізден. Алта плюс. Азат Тимиршай һәм Татарстанның сәнгать осталары концерты. 10 апрель Октаныш, 11 Ярчалы энергетик мәдәният йорты, 12 Лоеш, 14 Казан филармония, 15 апрель Түбән Кама музыка училищесы. Юбилей концертларына рәхим итегез. Яш чикләве 6+. Ришат Тохватуллин, өстәмә концертлар. 31 март Мәскәү, 4 апрель Казан, 6-сы 7-сы Чаллы, 8-сы Түбән Кама, 9-сы Ознакай, 11-сы Пермь, 12-сы Барда, 13-сы Нефтекамск, 14-сы Иске Балтач, 16-сы Дүртиле, 17-сы Илеш, 18-сы Чакмагыш, 19-сы Бурай, 21-сы 22-сы Уфа, 23-сы Чишмә, 24-сы Благовещенск, 26-сы Чиләбе, 27-нче апрель Тюмен. Данир Сабиров өзінің үр яңа жырлы бүйілі юмористик шоу программасына шоқырып қала. 6-шы сезон сенің шәхәрде. Тізден. Зенит Қозан волейбол клубы Кузбасс командасына қарсы өзәчәк уенда билетлардан җыелган Кәримне Кемеровда янгында зыян күргән гаиләләргә күчерә. Россия чемпионатының ярым финалындагы беренче уен 31 март көнне Қозанда узачак. Зенит Қозан белән Кузбасс арасындагы җавап уены 6 апрельгә Кемеровага билгеләнгән. Хәзер хоккей турында мәгълүмәт. Киләсе елда Татарстанда хоккей йолдызлары атнасы үтәчәк. Континенталь хоккей лигасының йолдызлар матчы һәм мастер-шоу 19-20 гыйнварда Казанга билгеләнгән. Ә хатын-кызлар хоккей лигасындагы йолдызлар матчы һәм яшьләр арасындагы чакыру кубогы 12-13 гыйнварда Түбән Камада үтәчәк. Язгы каникулда кышкы спорт төре Татарстан укучылары бу көннәрдә биатлонда осталыкларын күрсәтә. Төс атучы һәм җитез спортчылар белән без дә аралашып кайттык. Барысында санаулы мизгелләр хәлитә, тиз кузгалып китү, төз итеп ату һәм финишка беренче булып килү. Һәр спортчы стартка әнә шундый максат белән чыга. Биатлон буенча бу ярышның максаты яшьләр арасында әлеге мавыктыргыч спорт төрен киң җәелдерү, иң көчлеләрне, талантлы укучыларны барлау. Монда республика районнарындагы алдынгы егет-кызлар җыелган. Марат бу ярышта Мамадыш районыданын яклый. Чаңгыда күптән шуса да биатлон белән яңа гына кызыксына башлаган ул. Мин балачактан шөгыльләнә башладым мин чаңга белән. Менә безгә бу елны яңа тренер килде шалдан. Без аның белән биатлон биатлонда шөгыльләнәбез. Урамнарда яз иткән инде сизелсә дә, Нора турманында кыш уртасы сыман, бөтен җирдә ап-ак кар, югары дәрәҗәдәге чаңгы юллары. Үзеннән үзе шуасагына килеп тора ди әлеге спорт төрне мәкибән спортчылар. Мондый кышның булганы хәтерләгән дә бик сирәк. Бүген менә уже мартның ахыры 29 март. Кыш уртасы кебек. Шундай әйбәт, трасса әйбәт. Ярышта катнашучылар ату белән бер рәттән аерым узышларда һәм спринтта җиңүчеләрне ачыклаячак. Яшьләр арасында мондый бәйгеләрне даими рәвештә оештырырга ниятлиләр. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Спорт белән шөгыльләнегез, сәламәт тәндә сәламәт акыл, исән-имин булыгыз. Исәнсез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы чыгарылышы. Республикабызда һава шартлары әллә ни үзгәрми, тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганишесе җыелмалы җиһаз ясаучы Даниил Мастер. Сезнең үлчәмнәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Даниил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Бары тик март аенда 20% ташлама белән. Даниил Мастер Казан шәһәре Востани урамы 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн чыгыштан көн аяз һәм кояшлы булачак, 3 градуска кадәр салкын. Республикабызда һава шартлары әле ни үзгәрми, төнге сәгатьләрдә шулай ук салкын, ә көндез аз булытлы һәм явым-төшемнәрсез, дөнья көн чыгышта да аяз һава. Татарстанның дөньягы, әгерҗе Менделе Менделеевскийда, температура әле ни үзгәрми, җил көн батыштан уртача тизлектә исә. Шимбе көнне циклон тәсирендә яуын-төшемнәр арта, температура бераз гына күтәрелә. Төнья көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта алмашынучан болытлы һава, яуын-төшемнәр көтелми. Көнья көнбатыш, Болгар, Буаш, Үкрәлдә көн шулай ук аяз һәм кояшлы булачак, 1 градуска кадәр салкын. Татарстанның үзәк районнары, Чистай, Нурлат, Аксубайда һава шартлары әле ни үзгәрми, температура -3 градуска кадәр. Күзге бызның күзге калынлыгына да ышан, язгы бызның ястык калынлыгына да ышанма дигән халык әйтемнәре. Табигать кочагында игътибарлырак булсагыз иде.
Башкалабыз Козанда күн ояз һәм кояшлы булачак. Яуын төшүмнәр көтелми. Температура -2 градус. Көнгә көнбатыштан урташа тизлектә җил. Атмосфера басымы тирәкмеш баганасының 758 миллиметрын тәшкил итә. Һаваның чагыштырма шатымлылыгы 66%. Көндезге сәгатьләрдә бераз магнит дәвалы көтелә. Сәламәтлегегезне саклагыз. Бүгенге һава торышы турында менә шулар сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Исәнемен булыгыз.